Ақмола облысының тумасы Василий Паньков 1943 жылдың наурызында Ұлы Отан соғысына аттанады. Могилев шабуыл операциясы кезінде ерлігімен көзге түседі. 1944 жылдың маусымы. 18 жасар кіші сержант Василий Паньков қарамағындағы бөлімшемен бірге жаудың қарсы бораған оғының астында қолда бар жабдықтармен көмегімен алғашқылардың бірі болып Могилев түбіндегі Днепр өзені арқылы өтеді. Василий Паньковтың бөлімшесі өзеннің оң жағалауындағы басып алынған плацдармда жаудың үш атыс орнын жояды және 609-шы атқыштар полкының бөлімшелеріне өзеннен шығынсыз өтуге мүмкіндік жасайды. Бөлімшенің жас командирі Могилевтегі көше шайқастарында қарамағындағы жауынгерлерді ептілікпен басқара білді. Осының нәтижесінде бөлімше сарбаздары кезекті шайқаста жаудың көп бөлігін жойып 99 неміс солдатын қолға түсіреді. Бірақ Паньковтың өзі осы шайқаста ерлікпен қаза табады. Неміс фашист басқыншыларымен болған шайқаста командованиенің жауынгерлік тапсырмаларын бұлжытпай орындау кезінде көрсеткен ерлігі мен қаһармандығы үшін 1945 жылы 24 наурызда кіші сержант Василий Игнатьевич Паньковқа қаза тапқаннан кейін Кеңес одағының батыры атағы берілді.